Ассаламу алейкум, құрметті көрермендер. Бірінші қарағандар арнасында жаңалықтар қызметі, студияда Арман Кенжебек. Бүгін хабарымыздан көретіндеріңіз. Президент Нұрсұлтан Назарбаев пен суретші Кәріпбек Күйіков Нобель сыйлығын алуы мүмкін. Толығырақ бүгінгі топтамада. Станиславский атындағы театрдың артистері діни экстремизм мен терроризм жайындағы жаңа қойылымды көпшілік назарына ұсынды. Қарағандылықтар славян халықтарының масленица мерекесін атап өтті. Енді осы және өзге де жаңалықтар жөнінде толығырақ. Қарағандыда тау-кен өндірісіне қажетті құралдарды дайындап шығаратын зауыт қайта жетілдірілетін болады. Құны 60 миллион доллардан асатын жоба сәтті іске асатын болса, тау-кен саласына едәуір серпін берер еді, дейді мамандар. Қарағанды құю машина құрылысы зауытының модернизациясы 2014 жылы басталып, 2017 жылдың жазайларына дейін толық аяқталады деп жоспарланған. Жобаның міндеті Қазақмыс корпорациясы жеке шектеулі серіктестігі құрамындағы машина құрылысы өндірісін жетілдіре отырып, тау-кен саласына қажетті құрал жабдықтармен қамтамасыз ету. Яғни бұрын 70% көлемінде шетелден алынатын бөлшектерді алмастыралатын отандық өнімдер шығару. То есть проект модернизации стоит 61,5 миллионов долларов. Қазір зауытты жаңғырту жұмыстары сәтті жүріп жатыр. Құрылысқа пайдаланып жатқан кішкентай болттардан үлкен металл өнімдеріне дейін отандық Maker компаниясы шығарады. Жобаның қаржы көздерінің 85% мемлекеттік, яғни өнімділік 2020 бағдарламасы аясында, ал 15% Қазақмыс корпорациясы жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің жеке қаржысы құрайды. Жобаның жалпы құны 61,5 миллион ақш доллары. Қазіргі таңда қайта жетілдіру жұмыстары жүргізіліп жатқан зауыт құрылысының 70% аяқталған. Ал өндіріске қажетті станоктардың барлығы Чехия елінің өндірушілерінен алынған. Бүгінде көлденең өңдеу орталығы мен металл кесетін құрылғылар орнатылып қойылған. Жалпы жобаның жоспарына сәйкес қайта жетілдіру шаралары аяқталған соң 100-ге тарта адам жұмыспен қамтылмақ. Жанайдар Майкен, Олжас Қаппасов, Марат Күлтенов, бірінші Қарағанды, телеарнасы. Мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев пен атом жобасының құрметті елшісі қарағандылық суретші Кәріпбек Күйіков Нобель сыйлығына ұсынылды. Бұл туралы Базель бейбітшілік кеңесі бейбітшілік ғылыми зерттеу институтының директоры Алин Варе өзінің Facebook парақшасында хабарлады. Оның айтуынша, сыйлыққа үміткерлердің шорт парағына Назарбаев пен Күйіковтің есімдерін танымал британдық саясаткер Билл Кит ұсынған. Ел президенті Нұрсұлтан Назарбаев ұлт көшбасшысы ретінде 22 жыл бойы ядролық қарусыздану саласында бір қатар маңызды бастамалар қабылдағандығы белгілі. Соның ішінде Семей полигонын жабу туралы шешімі батыл қадам болып табылады. Ал Кәріпбек Күйіков жетекшілік ететін атом жобасы әлемді ядролық қарудан азат ету бағытында жұмыс жасайды. Танымал суретші өз туындыларында ядролық қарудың адамзат баласына тигізер орасан зор зардабын көрсетіп, бейбіт өмірде түрлі сынақтарға жол бермеу керектігін аңғартады. У меня есть серия портретов тех жертв, которые пострадали. Ядролық қару тақырыбындағы туындыларым көп, сол суреттерімнің көрмесі де өткен болатын. Менің кейіпкерлерімнің қатарында Семей полигонының әсерінен зардап шеккен жандар да бар. Қарағанды Астана бағытындағы тас жолдың Асакаров кентіне жақын маңында 10 автокөлік соғысып, ауқымды жол көлік оқиғасы орын алды. Салдарынан 3 адам түрлі жарақаттармен ауруханаға жеткізілді. Алдын ала мәлімет бойынша көлік апаты ауа райының қолайсыздығынан болған. Куәгерлер ірі апатты бейне жазбаға түсіріп алған. Бір-бірімен соқтығысқан 10 автокөліктің үшеуі жүк көлігі. Белгілі болғандай, Toyota Mark 2 көлігінің жүргізушісі қатты соққан желмен жолдың нашар көрінуі кесірінен жүк көлігін соққан. Кінәлі жүргізуші және тағы 2 жолаушы жарақат алып, ауруханаға жеткізілді. Аталмыш оқиғаға байланысты сотқа дейінгі тергеп-тексеру амалдары жүргізілуде. Қарағанды Астана бағытындағы тас жолда болған жол көлік оқиғасы бойынша Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодексінің 345-ші бабы 1-ші тармағына сәйкес сотқа дейінгі тергеу жұмыстары жүргізілуде. 26 ақпан күні шамамен сағат 5-тің шамасында Асакаров кентіне жетпей, жолдың тайғақ болуынан және ауа райының күрт өзгеруіне байланысты 10 көлік соқтығысқан. Ал Қарағандыда алып ұшақ қаладағы қозғалысы көп тас жолмен жүріп өтті. Баяу жылдамдықпен келе жатқан әуе кемесінің қанатының астынан жеңіл көліктердің басып озған сәтін видеоға түсірген желі қолданушылары оқиғаның жақында болғанын айтады. Обгоняем самолет.
Под крылом. Под крылом проходит, под самолетовским. Қарағандының оңтүстік шығыс ықшам ауданында көліктермен қатарласып келе жатқан бұл ұшақтың екі жүк көлігіне тиелгенін анық байқауға болады. Анықталғандай жолаушыларды тасымалдайтын ұшақ әуеге көтерілуге жарамсыз екен. Әуе кемесін белгісіз бір кәсіпкер мейрамхана ашу үшін Қарағанды әуежай басшыларынан сатып алған көрінеді. Бірақ осы оқиғаға қатысты ресми түсініктеме жасауға әуежай өкілдері ниет білдірмеді. Қаламызда діни экстремизм мен терроризм жайындағы қойылым көрермен назарына ұсынылды. Спектакльдің қоюшы режиссері Денис Цветков 2 сағатты қойылымда жан күйзелісімен шынайы махаббатты да бейнелейді. Басты рөлдерді Константин Станиславский атындағы орыс драма театрының белді актерлері сомдады. Өзекті тақырыпты арқа өткен шығарманы облыс әкімі Нұрмұхамбет Әбдібеков те тамашалап қайтты. Мне мозг сейчас взорвется. Я не знаю, как мне быть дальше без нее. Представляю, я вернусь, ее нету. Жаңа спектакльдің тұсаукесерінің сәтті өтуі қашанда маңызды әрі жауапты. Актерлер қойылымды бүге-шігесіне дейін пысықтап, шебер ойын көрсетуі қажет. Қойылымның режиссері Денис Цветковтың есімі Кеншілер шаһарының тұрғындарына өте танымал. Бұған дейін қарағандылық өнерсүйер қауым Денисті актер ретінде де таныған. Театрдағы мансабын ауыстырған жас режиссердің бұл тырнақалды туындысы. Откуда это взялось? Почему именно эта тема поднялась? Неге бұл тақырып деген сұрақ туындайтын шығар көрермендерден, себебі бізге облыстық діндер басқармасынан ұсыныс түскен болатын. Әрине, біз бірден келістік. Өзімнің бұл дінге қатысым жоқ болған соң қойылымды жазып шығу жағы қиынға соқты. Көптеген дін туралы әдеби кітаптарда оқыдым. Имамдармен пікір алмасып отырып жазып шықтым. Мен кәсіби режиссер емеспін, бұл менің қазақ жеріндегі алғашқы тәжірибем. Өздеріңіз көріп бағасын бере жатарсыздар. Қойылымның тұсаукесерін қарағандылық тұрғындармен бірге облыс әкімі Нұрмұхамбет Әбдібеков те тамашалады. Спектакльдің тақырыбы діни экстремизм. Діннен адасқандар мен қоғамның берекесін қашырған содырлар. Режиссер пьеса арқылы жастарға дұрыс тәрбие беріп, болашақ ұрпақ теріс ағымдардан аулақ болуды насихаттауды көздейді. Спектакль желісі де осы ақылға сүйеніп жазылған. Бұл оқиғада күлкі мен азап та бар, жан қиналысымен бақыт та бар. Күлдіре отырып жылата білген қойылымда қазіргі заманның проблемасы діни экстремизм мен терроризм жайында тереңнен толғайды. Если бы на всей земле был бы ислам, то никого не нужно было бы убивать. Ислам – миролюбивая религия. Айдар Дәуренұлы, Олжас Ғаппасов, Марат Күлтенов, бірінші қараған телеарнасы. Қысты шығарып салып, шуақты көктемді қарсы алу. Қарағандылықтар славян халықтарының Масленица мерекесін атап өтті. Қыс мезгілінің соңғы аптасында тойланатын мерекені атап өту үшін көпшілік кеншілердің мәдениет сарайы алаңына жиналды. Мұнда қала тұрғындары мен қонақтары мерекенің сәні құймақтардан ауыз тисе, өкпелі адамдар татуласып, кешірім сұрасты. Әсемән мен ұлттық киімдер, мың бұралған өнерпаздардың билері кеншілер мәдениет үй алаңының ажарын кіргізді. Ал ата айтып тұрғандай, Масленица мерекесінің дәстүрлі тағамы құймақ бұл күннің ерекше ас мәзірі болып табылады. Құймақ күнге ұқсас тәтті тағам. Славян халықтары осы құймақты көктем мен жылылықтың символы деп мерекенің бұл жұмас белгісіне айналдырған. Жалпы бұл славян халықтарының мерекесі ғой бұл. Осы уақытта жаңағы осы бас қосып өздері көктем қарсы алатын. Бірақ енді оған біздің көп ұлтты Қазақстанда басқа ұлт өкілдері де тек қана бұл кісілер емес, жаңағы қазақ болсын, қырғыз болсын, сыған болсын, тағы да басқа ұлттар өте көп қой бізде. Соның бәрі атсалысып, жылдан жылға осы мереке көп келе жатыр қазір. Бұл мерекені қызықсыз өткізген адамның бір жылы солай өтеді. Сондықтан жиылған жұрт шама шарқынша мереке қарсаңында көңілді жүруге тырысады. Мереке өзге ұлттық болғанмен алаңға жиналғандардың ішінен өзбек пен қырғызды да, шешен мен қазақтарды да оңай байқауға болады. Мереке өте жақсы өтіп жатыр, маған өте ұнады. Барлығына мереке құтты болсын деп айтқым келеді. Маған өте қатты ұнады, өте көңілді, бар бүкіл Қарағанды тұрғындары бірге жиналды, маған өте қатты ұнады, рахмет. Өте жақсы, бірақ суық. Масленица 16-шы ғасырдан бері тойланып келе жатқан славян халықтарының мерекесі. Шарт бойынша бір апта бойы тойланады. Әр күнді тойлаудың өзіндік ерекшелігі болады. Мысалға, дүйсенбі кездесу күні, сейсенбі ойын ойналады. Сәрсенбі тәтті тамақ пісірілсе, бейсенбі серуен басталады. Ал жұма, сенбіде ата-ана шаңырақ
жағында жүздесу болып, жексенбі кешірім сұрау күнімен мереке аяқталады. Мирамгүл Салқынбаева, Жанайдар Майкен, Олжас Ғаббасов, Марат Күлтенов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Жаңалықтарымыз жалғастырамыз. Бірінші Наурыз алғыс айту күні. Елімізде екінші рет аталып өтетін бұл мерекеге орай Қарағандыда түрлі шаралар қолға алынып ұйымдастырылуда. Сонда игілікті істердің бірі Шалқыма концерттік залында өткен қайырымдылық концерті. И музыкой лечить сердца тақырыбын арқа өткен концертте Қарағанды мемлекеттік медицина университетінің көркем өнерпаздары мен Тәттімбет атындағы академиялық оркестрі бірлесіп өнер көрсетті. Іс-шараға медицина университетінің оқытушылары мен студент жастары ғана емес, сондай-ақ Қазақстан халқы ассамблеясына қарасты этномәдени бірлестіктердің өкілдері қатысты. Ұйымдастырушылардың айтуынша, концерттен түскен қаражат қайырымдылыққа жұмсалады. Айта кету керек, мереке қарсаңында қазақ халқына алғыс пен құрмет білдіру мақсатында ұйымдастырылған кеште ұлттық нақыштағы музыкалық композициялар көптеп орындалды. Елбасының тапсырмасын жауапты органдар орындап жатқан жоқ. Кейінгі уақытта сыбайлас жемқорлықпен ұсталған билік өкілдері көбейіп кеткен. Облыстағы түрлі партия өкілдері кездесіп, елбасының жолдауын талқылады. Және жиын барысында көптеген сыни пікірлер де айтылды. Сонымен қатар Нұр Отан партиясының фракциясында өткен жылғы атқарылған жұмыстар қарастырылды. Саяси партия өкілдердің айтуынша, бізде жақсы заң шығады, алайда сол заңдар дұрыс орындалмайды. Себебі атқарушы орган қызметкерлері өз істеріне жауапсыз қарайды. Тіптен жемқорлықпен былыққан қылмыскерлер де осына құзырлы органдардан шығып жатыр. Сондай-ақ аталмыш кадрлар жетекші партия Нұр Отанның да өкілдері. Бұлай кете берсе мемлекетке үлкен қауіп келтіреді дейді Ақ жол партиясы филиалы басшысының орынбасары. Біз шахандағы апатты жағдайға шуладық, сол оқиға болмай тұрып, алдын алуға болатын еді ғой. Неге апатты жағдайды біле тұрып комиссия құрылмады? Біз неге бәрін өртеп, құлатып, жойып жіберген соң өкінеміз? Облыстағы түйінді түйткілдерді әрқайсымызға тиісті мәселе. Неге солардың алдын алып ортақ шаралар ұйымдастырмасқа? Осындай егістерді ұйымдастыруға еліміздің өңірдің дамуына жауапты мамандардың өздері жауапсыздық танытып, сыбайлас жемқорлыққа жол беріп отыр. Сонымен қатар жиынға қатысушылар бір партиялық ұстаныммен жүре бермей, өзекті мәселелерді қоғамның барлық өкілдері бірлесіп талқылап, дипломатиялық жолмен шешу жолдарын қарастыру қажеттігін де ескертті. Сонда ешқандай келеңсіздіктер де туындамайды дейді. Ал Нұр Отан партиясы басшысының бірінші орынбасары Қадиша Оспанова айтылған түйткілдердің бар екенін мойындады. Сол келеңсіздіктерді қоғам болып түзетуге атсалысу керек дейді жетекші партияның өкілі. Бұл жағдайға келсе, халық арасындағы өте үлкен әлеуметтік мәселелер бар. Оны шешуге болады. Елбасы жолдауында еліміздің даму бағытын көрсетті. Енді аталған мәселелерді жолдау аясында бірлесе қарастыруға болады ғой деп ойлаймын. Сондай-ақ жиын барысында кооперативтер құру, жұмыссыздықтың алдын алу шаралары да ортаға салынды. Одан кейін Нұр Отан партиясы фракциясының алдында облыстық мекеме қызметкерлері атқарылып жатқан жұмыстарын баяндап берді. Өткен жылы депутаттар 153 мәселені қарап, 110-ның шешілуіне мұрындық болған. Жаңабек Наров, Исламбек Оспан, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Сапалы, қол жетерлік және бірегей ең бастысы Қазақстанда жасалған. Осындай ұстаныммен отандық киім өндіретін Қарағанды облысының дизайнерлері өз тұтынушыларын қуантуға дайын. Көктемгі және жазғы киім кешектердің соңғы сәндік үлгілері туралы келесі бейне сюжетте. Тайыр сауда үйінің екінші қабатында орналасқан универмаг дүкенінде аймағымыздың киім тігетін дизайнерлері жаңа топтамаларын көпшілік назарына ұсынды. Олардың арасында отандық киім өндіру саласының тәжірибелі шеберлерімен қатар жұмысын жаңадан бастап келе жатқан жас мамандар да бар. Солардың бірі Айжан Шахманова былтырдан бері киім тігетін шеберхана ашып, қазақстандық киім өндіру кәсібінен нәсібін тауып отыр. Жаңа топтамалар көрсетіліміне Айжан алғаш рет қатысып тұрғанымен әкелген киім үлгілері ерекше талғаммен жасалған. Өзімнің алып келген коллекциям бұл 2017 жылғы мектеп түлектеріне арналған әртүрлі мата түстерін және де сапасын қолданған едім.
Отандық өнімдерді сату орталығымен жеңіл өнеркәсіп өнімдерін өндірушілерінің одағы бірлесіп ұйымдастырған көрсетілім аталмыш бағытта жұмыс жасайтын барлық кәсіпкерлерге өз өнімдерін көрсетуге мүмкіндік беруде. Сондықтан аталмыш іс-шараның мақсаты да айқын. Мақсатымыз қазақстандық киім үлгілерін сапалы әрі санды екеніне тұтынушылардың көзін жеткізу. Ең бастысы бағасы да қол жетерлік. Тұтынушылар тек бұл киім үлгілерін ғана емес, басқа да киімдерді тапсырыспен тіктіре алады. Мұнда тұтынушылар үшін саудаға қойылған отандық тауарлардың ішінде киім-кешектермен қатар аяқ киімдер және басқа майда шүйде бұйымдар бар. Айта кетейік, көктемгі және жазғы киім үлгілерінің көрсетілімі 5-ші күнге жалғасатын болады. Мейрамгүл Салқынбаева, Арман Кенжебек, Жақсылық Нұртай, Марат Күлтенов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Әдеттегідей спорт жаңалықтармен тәмамдайық. Шаһарымызда жоғарғы хоккей лигасының плей-офф сериясының алғашқы екі ойыны өтті. Қарағандылық Сарыарқа хоккей клубы жұма күні болған кездесуде 6-0 есебімен жеңіске жетті. Бірақ келесі күнгі жауапты ойында 4-0 есебімен қарсыластарына есе жіберді. Жоғарғы хоккей лигасының плей-офф кезеңінде қарағандылықтар Чехов қаласының Звезда командасымен күш сынасты. Алғашқы ойын айдын иелерінің пайдасына шешілді. Алғашқы кезеңде қонақтардың қақпасына 3 сайба салған Сарыарқа жігіттері 2-ші 20 минуттықта есепті 4-0 жеткізді. Нәтижелі соққының авторы Даниил Ердаков. 3-ші кезеңде де жерлестеріміз қарсыластарынан үздік бола білді. Артур Сарваров қарсыластарының қақпасынан 5-ші мәрте саңылау тауып, ойынның аяқталуына аз уақыт қалғанда Эдгарсон Синксына есепті 6-0 жеткізді. Осылайша алғашқы кездесудің нәтижесі жерлестеріміздің пайдасына шешілді. Мамандардың айтуынша, плей-офф кезеңінде бұндай көрсеткіш сирек кездеседі. Бірақ Звезда командасы жіберіп алған есесін ойынның 2-ші күні қайтарып 4-0 есебімен қарымтасын берді. Тартысты ойын болды, бірақ біздің ойыншылардан біраз қателіктер кетті. Бұл қателіктерді келесі ойында жібермеуге тырысамыз. Плей-офф сериясында қателіктерге бой алдырмауға тырысу керек. Біз бірінші ойында барымызды салып ойнадық, соның арқасында жеңіске жеттік. Ал екінші күнгі кездесуде біраз қателіктер жіберіп алдық. Осы кемшіліктер бойынша жұмыс жасаймыз. Звезда мен Сарыарқа хоккей клубтарының арасындағы қарымта кездесу 28 ақпанда өтеді. Бұл жолы жерлестеріміз қонақта, қарсыластардың айдынында өнер көрсететін болады. Айдар Дәуренұлы, Марат Күлтенов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Аптаның алғаш күні келіп түскен айшықты ақпараттардың легі міне осындай болды. Қандай да қызықты жаңалықтарыңыз бен бөліскілеріңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 байланыс телефонына хабарласуға болады. Жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан көре аласыздар. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Эфирде қайта жүздескенше аман сау болыңыздар.